Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Қаламызда электронды үкімет порталы арқылы қызмет алу дағдыларын үйрету тақырыбында семинар өтті. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты Қазақстан халқына жолдауында цифрлы Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруға ерекше көңіл аударды. Бүгінде аймағымызда әр сала бойынша қызмет түрлерін сандық жүйеге ауыстыру қарқынды атқарылып жатыр. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің Қарағанды облысы бойынша департаменті ұйымдастырған семинарға колледждерде студенттерге қызмет көрсету орталықтары мен белгіленген жауапты тұлғалар қатысты. Цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру аясында бүгінде облысымыздың барлық 70 колледжінде студенттерге қызмет көрсету орталықтары жұмыс істеуде. Аталмыш орталықтың ашудың бірден бір басымдылығы студенттерге оқу орнының қабырғасынан шықпай-ақ бір терезе қағидасы бойынша мемлекеттік қызмет көрсету болып табылады. Сондай-ақ ең негізгісі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмау. Бұдан не күтілуде? Біріншіден, жаңағы мемлекеттік қызмет алудың тәсілін деңгейін жоғарыға көтеру, бір терезеден мемлекеттік қызмет алу тәсілін орындау, және де ең бастысы бұл сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу тәсілі деп есептейміз. Себебі қызмет алушы мен қызмет берушінің арасында ешқандай бір қарым-қатынас болмайды. Бәрі электрон жүйесінде мемлекеттік қызметтер алу. Семинар барысында Қарағанды облысына халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері ЕГОВ электронды үкімет порталын пайдаланудың артықшылықтарын қолданыста көрсетіп, семинар қатысушыларына Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттерге қызмет көрсету орталығы бойынша экскурсия ұйымдастырды. Осы семинардан өзімізге көптеген тәжірибе алдық. Әрине, келешекте колледжіміздің мемлекеттік қызмет көрсету ең тиімді және тез арада керекті анықтамаларды жаңағы әрбір студент өзі қол жеткізе алатындығын бүгінгі семинарда мінекей талқыланып, өзімізге көптеген тәжірибе жинадық. Семинар соңында облыс колледждерінің мамандарына электронды үкімет порталы арқылы қызмет алу дағдыларын үйрету атты семинарына қатысқандығы туралы сертификаттары берілді. Ал тұрғын үй құрылысы саласындағы көшбасшы компаниялардың бірі саналатын Еуразия Коппер аймағымыздағы Евразиялық банк филиалымен меморандумға отырды. Екі жақты келісімнің мақсаты мемлекет басшысының 7-20-25 бағдарламасы аясында қарағандылықтарды баспанамен қамту тапсырмасын нәтижелі іске асыру. Сонымен қатар клиенттермен ашық жұмыс жасап, ипотека рәсімінің мүмкіндігінше оңтайландыру болып табылады. Евразия Купер компаниялар тобы келісім жасасқан екінші деңгейлі банктердің қатары Евразиялық банкпен толықты. Елімізде жекелей несие көлемі бойынша көшбасшылардың бірі саналатын банк 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасының қатысушысы. Ендігі жерде Қарағанды облысының барлық тұрғындары қаламызбен қатар елордасы Астана шаһарынан да жеңілдетілген ипотека арқылы пәтер рәсімдей алады. Банктың барлық филиалдары мен бөлімшелеріндегі қызметкерлер мемлекеттік бағдарламалар бойынша толыққанды кеңес беріп, қажетті ақпараттармен бөлісуге дайын. Бағдарламаның нәтижелі болуына алдын ала дайындалып, біз бүгін қаламызда ең үлкен құрылыс компаниясы Евразия Билдингпен меморандумға қол қойып отырмыз. Сондықтан осы бағдарлама нәтижелі болады деп күтеміз. Және де әрине келесі жылы біздің ойымызша біздің банктің көмегімен ондаған, мүмкін жүздеген қарағандылықтар жаңа пәтерлерге қол жеткізе алады деп есептейміз. Биыл аймағымызда тұрғын үй құрылысы қарқын алады деп күтілуде. Бос жер телімдерінде жаңа Қарағандының заманауи архитектуралық келбетін көрсететін тұрғын үйлер бой көтермек. Бұл жұмыстарға тіпті халықаралық мамандарды тартылып, тұрғындардың өмір сүру сапасын арттыру мақсатындағы қолайлы баспаналардың құрылысы басталады. Дегенмен бүгінгі күннің өзінде Евразия Билдинг компаниясы сатып аламын деушілерге Кеншілер шаһарында 1800, ал Астанадан 300 пәтер ұсынып отыр. Әрбір клиентке есігімізді ашық және де жайлы ипотека ашып жатырмыз. Бүгінгі істеп жатқан шарамыз бұл елбасының берген ұсынысы, елбасының айтқан 7-20-25 бағдарламасынан біздің іс-шарамыз өзіміздің үлесіміз.
Өйткені 2030 жылға дейін әрбір қазақстандық 30 шаршы метрлік тұрғын үймен қамтамасыз ету керек. Өзіндік философиясы қалыптасқан компания әлеуметтік жауапкершілікті де естен шығармаған. Алдағы уақытта Еуразия Билдинг облыстық әкімдікпен бірлесе қаламызға триатлон саябағын сыйға тартпақ. Бұдан бөлек жаңа қала ауданында жалпы көлемі 39 шақырымды құрайтын велосипед жолын төсеуді де жоспарлап отыр. Бұл спорттық паркта біз халықаралық шаралар өткіз аламыз. Екіншіден бұл әлеуметтік ісіміз жаңағы желаяқ қаладың ішінде трасса салу. 39 километр трасса салып, 3 жылдың ішінде 17 мың тал салып, қаламызды өркендетіп, жасыл жасап, қарағандылықтарға жайлы қала көрсету керекпіз. Компания басшылығы аталмыш жұмыстар мемлекет басшысының спорттық нысандардың санын көбейту тапсырмасын орындауға және шаһарымыздың экологиялық ахуалын жақсартуға септігін тигізетініне сенімді. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Андрей Тен, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай қаңтар айынан бастап қарағандылық кәсіпкерлер коммерциялық мақсаттағы жылжымайтын мүлікті сатып алу үшін жылдам несие рәсімдеу мүмкіндігіне ие болды. Бұл Еуразия Билдинг құрылыс компаниясы мен Даму кәсіпкерлікті қолдау қоры және ірі банктердің өзара келісімдері нәтижесінде іске асып отыр. Малый средний бизнес в Караганде он развивается очень положительном темпе. Давайте мы вместе с банками, с фондом Даму при поддержке партии «Нур Отан» дадим следующий толчок развитию бизнеса. Халық банкі, Сбербанк, Еуразиялық банк, Банк Центр Кредит және Даму қоры Еуразия Билдинг компаниясымен бірлесе ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Басты мақсат кәсіпкерлерге коммерциялық мақсаттағы жылжымайтын мүлікті төмендетілген пайыздық мөлшерлеме бойынша қысқа мерзім ішінде рәсімдеу. Бұдан бөлек даму қоры арқылы өз кәсібін арттыруға субсидия түрінде қолдау көрсету. Екінші деңгейлі банк өкілдері Еуразия Билдинг құрылыс компаниясының бастамасын қолдап, жобаға үлкен қызығушылық танытқан. Учитывая, что Народный банк является участником всех государственных программ поддержки малых. Халық банкі шағын және орта бизнесті дамытуға арналған барлық мемлекеттік бағдарламалардың қатысушысы болғандықтан, бұл меморандум біздің клиенттер арасында үлкен сұранысқа ие болатынына сенімдімін. Бүгінгі келісімге қол қойғандардың қатарында даму қоры да болғаны өте маңызды. Барлық мемлекеттік мекемелер мен банктердің тарапынан кәсіпкерлікті жан-жақты қолдау шаралары үлкен нәтиже береді деп ойлаймын. Еуразия Билдинг құрылыс компаниясы салып жатқан тұрғын үйлерде шамамен 8 миллиард теңгеге бизнес ошақтарын орынластыруға болады. Дегенмен көп жағдайда шаршы метрлерді қолма-қол сатып алуға кәсіпкерлердің шамалары жетпей жатады. Енді өзара келісімнің нәтижесінде оларға қолдау көрсетілмек. Негізінен коммерциялық мақсатта тұрғын үйлердің ең төменгі және бірінші қабаттары ұсынылып отыр. Бизнес жасайтын адам келеді. Бізден жаңағы шаршы метр сатып алайын десе, ақшасы жетпесе, немесе кредитті субсидия жасау үшін сондай бүкіл көмектерді бір орында жинап отырмыз. Келетін бизнескер сатып алады, одан кейін кредит алады, одан кейін банктан жаңағы алған кредиттерін субсидия жасайды. Соның бәрі бизнесті арттыру ұлғайтуына жасалып жатқан шаралар. Компания кәсіпкерлерге ғимарат ұсынып қана қоймай, бәсекелестікке төтеп беру, табысты молайту бойынша да қаржылай емес қолдау көрсететінін айта кеткен жөн. Ол үшін арнайы сараптама және зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ Еуразия Билдинг құрылыс барысында пайысыз бөліп төлеу мүмкіндігін ұсынады. Ал 100% төлем болған жағдайда жеңілдіктер қарастырылған. Тіпті бұдан бөлек коммерциялық мақсатта сатып алушыларға жекелей тиімді шарттар ұсынуға да дайын. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Андрей Тен, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын, арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Біз өздеріңізбен қоштасамыз, амандықта жүздескенше.